Қобыланды деген ер баратта республикалық жыршылар байқауы өз мәресіне жетті. Екі күн бойы өткен ұлттық өнер бәсекесінде кім жүзден жүйрік атанды? Ақтөбелік жыршылар үздіктер сапынан көрін ала ма? Арнамыздың түсірілім тобы біліп қайтты. Сайысқа елге есімі белгілі Ахан Әбдуәлі секілді өнер майталмандары қазылық етті. Еліміздің 9 өңірінен келген 17 жыршы бақсына ат. Бірінші кезеңінің талабы Қобыланды батыр жырын жырлау болды. Ұзақ жырды кемі 20 минут айтуға жет. Бұл сыннан 17-нің 11-і сүрінбей өтті. Өнер аламанында ел көзіне ерекше түскен қатысушы Керекулік Бөкен Жігер. Жыршылық өнерге енді ғана лайықты көңіл бөлініп жатыр дейді жастарын. Жыршылық өнерінің дамуы міне осы дамудың айқын белгісі осы Ақтөбе өңірден көріп отырмыз. Кәдімгідей жыршылықтың үлкен мектебі бар. Енді бұндай сайыстар әр өңірде өтуіне осы өңірдің бастамашылығы ерекше деп ойлаймыз. Биік деңгейде өтті деп есептейміз әрине. Бұл жарыста, бұл бәйгеде басымдық берген нәрсе, қуанатын нәрсе, жырлайтын, жырға деген құрметпен қарайтын жастардың көбейіп келе жатқандығы, сол жастардың легінің келе жатқаны біздің көзімізді қуантады. Сайысты тапжылмай тамашалаған көрермен де риза. Кешеден бері екі күнге созылған аламан дүбірге келіп көрермен болып, жанкүйер болып жатыр. Бұл ұлттың бір шөлімізді қандырған жыр болды. Біз менің көңіліме ең қатты ұнағаны Петропавл қаласынан келген Бөкен Жігер деген азаматпен Қызылорда қаласынан келген Марат деген жыршылар қатты ұнады, өте керемет болды. Міне, жырды тек жаттап айту және жүрекпен айту болады. Әр дүниені адам өзі сезініп айту керек деп ойлаймын. Маған Бөкеннің сазға салып, қобызбен баяғы Қорқыт бабаларымыздай қозғаған кезде қазақтың мұң мен шерін бір іште жатқан дүниесін халыққа жеткізіп бергендей болды. Ал енді Марат ағамыздың жыры екпіндетін бір батыстың айбынын айғақтатып тұрды. Сонымен ерекшеленді деп ойлаймын. Жарыста 40 жасқа дейінгі қатысушылар бақ сынады. Кең ауқымды өнер бәсекесін ұйымдастырған ақтөбеліктерге қадірлі меймандар да алғыс білдірді. Жыр өнері деген кейінгі уақытта бізде кенже қалып келе жатыр. Оны көп жерде елеп ескере бермейді. Дегенмен осы Ақтөбе облыстық әкімдігінің қолдауымен, мәдениет басқармасының ұйымдастыруыменен осындай бір үлкен іс-шара басталған екен, барлығы құтты болсын. Сайысқа ер едіге жыр мектебінің шәкірттері де қатысты. Ақтөбелік Сымбат Жомартова бірінші орын иеленді. Ал бас жүлде Батыс Қазақстан облысынан келген қатысушы Альбина Сабырованың еншісінде. Жеңімпаз 700 мың теңге қаржылай сыйлықпен марапатталды. Өзге де жүлдегерлерге қаржылай сый берілді. Нұрбол Жауынбаев, Досжан Жасұлан, Ақтөбе телеарнасы.